баян отандық арналардың ешбірінен көрсетілмеді. Орындаушылар осы туындыдан кейін бейнебаян түсіруден мүлде бас тартқан. Кім білсін, сапасы сын көтермеген соң көңілдері қалған болар. Осыдан кейін Тоқтар мен Бейбіт қазақ эстрадасында бірде-бір бейнебаян жоқ өнерпаздар ретінде тарихта қалды. Алтын нұрдай таратылған сен жарық күнімсің. Гүлнұр мен Жігер болса, өзің ғана әнін өгейсітпей, 2018 жылы осы әнге су жаңа бейнебаян түсіріп, тағы бір дем береді. Қанатынан жаратылған аруым сенсің жарық. Арнайы таңдалған актерлар, дайын сценарий, бәрі-бәрі бар. Алайда қазақ эстрадасында сәл шегініш жасасақ, осыдан 22 жыл бұрын қаншама сапалы туындылар өмірге келген болатын. Мысалы... Осы жылдары танымал актрисаларды клипке түсіру ерекше сәнде еді. Лейла образындағы актриса Сабина Саякова мен Жұлдызым әніндегі Әсел Сағатованы да бірден таныған боларсыздар. Жұлдызым жұлдызын жаққаннан кейін актрисалар үлкен картиналардан да бой көрсете бастайды. Тәтті құдан оянған арудың айдай сұлу келбетімен басталатын бейнебаяндар қаншама. Өмірдегі тіре. Ауыл менен қала, көше менен дала. Бұл үрдісті режиссерлар шетелден алды деуге келе қоймайды. Себебі соны 1998 жылы Роза Қуаныш қызының Куә бол әніне түсірілген бейнебаянында да осындай кадрлар бар. Үрдіс демекші, бір жылдары шатырға шығып бейнебаян түсіру отандық эстрада жұлдыздары арасында ерекше сәнге айналды. Сүйіктісін биіктен қуантуды ұйғарған жігердің жігіттерінен басталып, өзгелері де қоштай кетті. Тулайды, жалындайды, еркіңе бағынбайды кек. Айта берсек, рельсте пойызын күтіп ән жырқағандар. Тіпті қымбат гольф алаңында бейнебаян түсіру үшін бар қаражатын салғандар бар. Айтпақшы, жаңалыққа жаны құмар Қайрат Нұртасты өз жарын бейнебаянға түсіріп танымал еткендердің қатарына қосуға болады. Алайда, әні арқылы жарын таныстырғандардан көрі, көпшілікке көрінуге зауқы соқпайтын отағасын экранға шығарғандардың ісі ерлік пе дерсіз. Мұндай батыр қыздардың қатарында Роза Әлқожа, Мадина Садуақасова, Салтанат Бақаевалар бар. Сондай-ақ бүгінде балаларын, достарын, оның ішінде өнердегі ет жақын құрбыларын бейнебаянға түсіру сәнге айналған. Шын байлық деген адал достарың, жақсы мен бірге қадам басқаның, сыйластық сәні өмірдің мәні. Айтпақшы, актер ретінде де бейнебаянға түскен әншілер бар. Бір локацияда түсірілген бірнеше бейнебаянды да атап айтуға болады. Мысалы, Гүлсім Мырзабекованың патриоттық рухқа толы «Қазағымай» әніне түсірілген бейнебаян Алматы облысы Нарынқол ауданында таспаланған. Тәңірім ием десе. Дәл осы жерде Гүлнұр Оразымбетова мен Иса Әлимұса Азия тобымен Қанайда лирикалық сарындағы ән жырқаған. Белгілі әнші Мейрамбекке сезімін бейнебаян арқылы білдірген жұлдыздар қаншама. Нұрболат Абдуллинде «Ұнатпа мені» деп аталатын бейнебаянында дәл осылай фотосуреттерін қабырғаға іліп қойып, өнеріне сырттай ғашық жанкерлерінің көп екенін көрсеткісі келген.
Ал дәл осы әннің бейнебаяны Ташкент қаласында тегін түсірілмепті. Орындаушылардың айтуынша, шығыс стиліндегі туындының тарихы расымен осы өңірден бастау алады екен. Болайық бірге. Шерін сөзі менге, менге бекар. Бақыт көзі менге, менге бекар. Yıldızlar içre tanha ay. Yıldızlar içre tanha ay. Azizim sen benim, benim azizim. Özümüzü bekir kaynamay. Buyumlar biz koy. Туынды қазақша нұсқасынан бөлек, қырғыз тілінде де әлем желіде кеңінен таралуда. Әнге бірнеше бейнебаян түсірілген, олардың әрқайсысы өз ерекшелігімен тыңдарман жүрегінен орын алып үлгерді.